Özgede akbarat Kızılorda oblısında ülgülü aul baykawı jarıyalandı. Tәуелсіз комиссия елді мекендердің тазалығы мен тыныс тіршілігін саралайды, даму деңгейін бағалайды. Жеңімпаздарға қомақты жүлде бар. Ауылдардың тілеуіне түрткі болар бастама туралы әріптесім Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтады. Қызылорда облысындағы жасыл желек көмкерген көрікті ауылдардың бірі Бесарық. Дегенмен соңғы жылдары ағын су мәселесі алаңдата бастаған. Аталған түйткілді шешу үшін құны 1 миллиард теңгеге жуықтайтын ірі жоба қолға алынды. Жаңадан салынатын су арнасы Қаратауда жиналған тіршілік нәрін Бесарық және Кеңес елді мекендеріне кедергісіз жеткізеді. Бірінші Бесарық ауылына 2 метр текше метр секундына су беріледі. Kili Кеңес ауылына 1,5 текше метр су беріледі. Басағасында өлшегіш құралдары болады, судың жылдамдығын, көлемін өлшейтін екі қондырғы болады. Ары қарай мал өткел жасалынатын болады, сосын көлік өткелдері болады. Су арнасының жалпы ұзындығы 19 шақырым, құрылыс материалдарының 70%-ға жуығы қазір дайын тұр, ал жобаны келесі жылдың соңына дейін толық жүзеге асырамыз дейді мамандар. Бесарықта биыл арық жүйелерінен бөлек 3 көше жөнделіп, 2 көше жарықтандырылды. 1 шақырымнан астам жаяу жүргінші жолы асфальтталды. Әлеуметтік нысандардың да құрылысы көбейген. Клубы жаңадан салынған, мемлекеттік балабақша бар. 2 мектеп бар, 2 елді мекенде. Балалар ойын алаңы салынды, газон салды. Сонымен қатар спорт комплексті жоба сметалық құжаттарын толығымен бітіріп, келесі жылдың жоспарында жүзеге асады деген ойымыз бар. Тұрмыс тіршілігі қалай ауылдың сыртқы келбетінде білуге де болады да бұны. Бау бақша бар, көгеріс бар жақсы біріншіден. Мына таудан келіп жатқан Бесарықтың суының өзі қандай керемет. Мына енді бұл жерде жалпы біздің Бесарықты туристік аймақ қылсақ та болады. Қаншама құрылыстар салынып, қаншама жұмыс орындары ашылып, кәсіпкерлер көбейіп жатыр ауылымызда. Биыл өңірде Бесарық секілді тіршілігі түрленген елді мекендер арасында үлгілі ауыл байқауы жарияланды. Оған облыс бойынша 21 ауыл мен 6 аудан орталығы қатысады. Тәуелсіз комиссия анықтайтын жеңімпаздарға облыс бюджеті есебінен көше тазалауға арналған коммуналдық техникалар сыйға беріледі. Нұрлан Жақыпбек, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда облысы, Хабар 24.